Кәсіподақтар орталығы республикалық «Жырда жазған, кенде жазған Жұмекен» атты әдеби эстафетаны Жамбыл облысынан қабыл алды. Ақжайық жарға бастырып, асығып кейін қайтады. Толқынды толқын асырып, жасырып сырлар айтады. Мұнарларын аңқылдап, жабағы жалдар ұйысып, күледі тағы сыңқылдап, толқынмен толқын сүйісіп. Жүзінде көшіп жыл легі, қарайып барып тұтылды, жылағаны, күлгені, бәрі жалған сықылды. Мен Жайықпын, тумаңмын, жоқ шығар-ау таласың, тазартып қаннан жуғанмын Махамбет ердің жарасын. Немене таң қаласың, деміңді ауыр аласың, жалғыз сен бе жанашыр, баласың ау, баласың. Бір салмақ түсті сезімге, аумады көзім елестен, жарасын жуып өзінде, жұтқан өзің емес пе ең? Дегім келді мен кенет, Жайыққа жардан үңіле, тарих тұнды дөңгелеп, жанарымның түбіне. Ағады Жайық қарайлап, көрінді қатпар бір маңдай, батырды еске ап бар аймақ, бөріксіз үнсіз тұрғандай. Батыс Қазақстан облысының кәсіподақтар орталығы республикалық «Жырда жазған, кенде жазған Жұмекен» атты әдеби эстафетаны Қостанай облысына жолдайды.